Бокулерах Межитнын Таврия спорт комплексінде армлестинг спорт чешті бойынша 14-й қырым чемпионаты кечірілді. Чемпионат қырымдан 180 күшлі спортшыларыны топлады. Олардан 60 спортшы бізім ватандашларымыз еді. Турнир девамында спортшылар сол весах қолларынен 70-100 чекім категориясында көрештілер. Олардан Ахтемов Рустем, Катаев Ленур, Алединов Айдер, Ибраимов Ибраим 1-й ве 2-й ерлеріні қазандылар. Армлестинг спорт бойынша қырым чемпионы Мемет Расим 100-ден зияде чекім категориясында сақ қолынен күрешіп, біріншілікні әлде етті. Ағыр бір шек тұтмақ керек. Статика дейлер ұрысша десең. Статика ағыр юк тұтып, күрешкенде еңгіл сонмаймын. Мен тұтсам, тоқтатсам, күрешкен балай. Маңа еңгіл сонау. Мен 70-80 кило брелімнен тұтсам, чекіп оламай мені, ағыр ішлеме керек. Бұйыл ағырда көрештім. Чоқ балалар азырланып, яқшы етіп азырланып келілер, көрештім. Ағыр олды бұл чемпионат. Еңдім, бірінші ер алдым. Енді қысмет етсе, Харкивде кечежек Украина бойынша чемпионат. Оны азырланажам қысмет етсе. Енді 110-дан чоқ көрешежем, енді мен 120 кило. 5 жыл девамында бұл спорт чешті бойынша біріншілікні қазанмаға Расимге әлбетте қиын тренировкалар ярдым ете. Алиме Алиева, Назим Белялов, хабарлар.